Қайырлы күн, менің есімім Абдрахман, тегім Қайрат, Алматы қаласы Наурызбай ауданы нөмірі 174 мектеп гимназияның 11 сынып оқушысы. Менің ашық университеттер номинациясы бойынша мектеп оқушы ата-ана үштігінің қарым-қатынасын нығайтудың тиімді жолдары. Енді бүгінгі күні бәрімізге белгілі, мектеп оқушы және ата-ана арасындағы байланыс өте әлсіз. Оқушылар мен мектеп қызметкерлері іс-шаралардан бейхабар. Енді оның себеп-салдарын бұлай талдап көрдік. Бірінші себебі ата-аналар жиналысқа сирек келеді. Мектеп жаңалықтары бәріне жете бермейді, оқушылардың пікірі көбінесе ескерілмейді және кері байланыс жүйесі әлсіз. Бұл себептердің үш салдары бар: түсінбеушіліктің пайда болуы, сенімнің төмендеуі және белсенділіктің азаюы. Енді осы барлық мәселелердің шешімі ретінде ұрпақ үні медиа жобасымен зерек чат-ботын ұсынамын. Менің бастамамның жалпы маңызына келетін болсақ, бүгінгі күні мектеп баспасөзінің болуы өте маңызды. Мектеп ішіндегі атмосфераны қалыптастыруға, ата-аналарды хабардар етуге және жалпы мектепті жетелейтін қозғаушы күш ретінде біз мектеп баспасөзін қарастыра аламыз. Бұл өзіңіз басқару ұйымы жұмысының негізінде жасалған арнайы жоба ақпарат фракциясын қамтиды. Енді ұрпағыны медиа жобасына келер болсақ, жалпы бұл жобаны ұсынар кезде мен мектеп президенті ретінде әкімшілікке барлық мақсат міндеттерін айқындап, арнайы ақпараттық карта жасап, әкімшілікке ішінде барлық мақсат міндеттерін барлығын жазып, осындай жобаны барып көрсеттім. Нәтижесінде біз арнайы жоспар бекіттік. Бұл жоспарымыз арнайы бекітілген. Осы жоспар аясында біз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Және техникалық жабдықтау жағына келер болсақ, бүгінгі күні бізде мектеппен арнайы кабинет бөліп жабдықталған, және арнайы бренд қалыптасып жатыр. Әлеуметтік желілерде арнайы парақшалар ашылған, өзіміздің бренд тауарларымыз бар. Және команда құру қызметтерді бөлу кезеңінде біз арнайы команда құрып, өзіміз қазір жұмыс істеп жатырмыз. Және айта кететігі, бұл заңдастырылған жоба, яғни мәдениет және ақпарат министрлігінде тіркелген. Қазір біз медиа өнім жасап жүрміз. Енді жаңа айтып өткенімдей техникалық жабдықтауы, барлық телеарналар қолданатын Sennheiser MD46 микрофоны, бренд қаптағыш, кәсіби камера және жарық барлығы бізде бар. Бұл біздің кабинетіміздің ішкі көрінісі. Көріп тұрғандарыңыздай арнайы жарық, хромакей, подкаст микрофон барлығы бізде бар. Енді біздің газетімізге келер болсақ, ұрпақ үні газеті айына бір рет 500 дана басылыммен баспаханада басылады. Арнайы өзінің 30-дан астам айдары бар. Көріп тұрғандарыңыздай газет өте ашық түсте, тақырыптары да қызық. Оқушыларымыз бұл газетті қазір сүйіп оқиды. Газет оқу қасиеті оқушыларымызда қазір дамып жатыр. Енді келесі біздің мақтанатын жетістігіміз Қазақстан Республикасы Мәдениет және ақпарат министрлігі мерзімді баспасөз агенттігін басылымын тіркеу куәлігі бізге 29 қазан күні берілді. Арнайы куәлігімен министрліктің төраға орынбасарымен. Және үздік мектеп газеті байқауында 2-ші орынды иелендік. Одан бөлек әлеуметтік премиясы байқауында әлеуметтік жобалар ішінде 100 жобаның ішінде үздік 10-қа осы жоба енді. Енді бізде подкаст, бізде арнайы өнімнің біреуі ұрпақ үні подкаст жобасы. Айына 2 рет сырлы сұхбаттар шығып тұрады. Онда ұстаздарымыз, психологтар немесе ерекше жетістікке жеткен оқушыларымыз қонақ болып, өздерінің ойларын айтады. Келесі бұл біздің командамызды көрсеңіздер болады. Көріп тұрғандарыңыздай біздің кәсіби микрофонымыз түрлі іс-шараларда, мектебіміздегі жаңалықтарды насихаттап, YouTube парақшаны жүргіземіз. Бүгінгі күні біздің қаралымдарымыздың саны 4 миллионнан асқан. Шығармашылық ұжымда редактор, тілші, оператор, бейне инженер қызмет етеді. Апта сайын ұрпақ үні ньюс, яғни жаңалықтар топтамасы шығады. Тақырыптық бағыты ақпараттық, мәдени танымдық. Енді TikTok парақшамыз. TikTok парақшамызда тек қана мектептің емес, жалпы әлемнің, елдің жаңалықтарын саламыз. Мәселен, жер сілкінісі кезіндегі қарапайым 10 қадам, оңтүстік Қазақстанда жер сілкінді. Жалпы қаралымға келетін болсақ, 4 миллионнан асқан. Қаралым саны әр видеода 560 мың, 473 мың, 897 мың сынды қаралымдар бар, ал оқырман саны 4 мыңға жуықтап қалды. Бұл біздің ашық микрофон айдарымыз. Оқушылар өздерінің ойын еркін түрде айтып, осындай видеоға түседі. Бұл оқушыларымыздың өзінің ойын еркін айтуға, идеясын еркін ұсынуға өте жақсы жол ашты. TikTokта 300 мыңға жоқ қаралым жинаған. Енді ерекше сұхбаттар көріп тұрғандарыңыздай халықаралық экологиялық ынтымақтастық жөніндегі арнайы өкіл Зульфия Сүлейменова, мәжіліс депутаты Максим Рожин, белгілі дизайнер Аида Кауменова, актриса Әлия Жанатқызы, актер Шерхан Пірназар, вокал тренер Лейла Болатбекпен сұхбаттастық. Және Алматыға Роза Зергерлі келген болатын әзербайжандық әнші. Біз ресми тіркелген бақ өкілі болғандықтан осы сахна артына кіріп, Наурыз концертінде Роза Зергерлімен сұхбаттастық. Біздің сұхбатымыз тіпті Закон газет сайтына шығып кетті.
Және бұл Димаштай алтын перзенттің анасы, әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Света Айтбаева ханыммен сұхбаттасқан болатынбыз. Бұның өзі біз үшін үлкен мақтаныш. Енді біздің мектебіміздің джеймботы бар. Бұл джеймбот арнайы ата-аналарға жасақталған. Оқушы ата-ана мұғалім бұл чат-ботты қолданып әкімшілікке өзінің сауалын қоя алады. Тіпті арнайы ақпараттық базасы бар. Бұл ақпараттық базада құжаттар бар. Яғни сол құжаттарға сүйеніп жасанды интеллект ата-аналарға жауап береді. Бұл біздің жас тілшілеріміз көптағыларда біз тек қана өзімізді дамытып қана қоймай, осындай жасөспірімдерді дамытып, балапан телеарнасымен серіктестігіміз бар, арнайы дамыту жоспарымыз да бар. Біздің оқушыларымыз осы балапан телеарнасына өздерінің сюжеттерін бізбен бірге дайындайды. Мінекей, біздің жас тілшіміз балапан телеарнасы, балапан лайф жобасының эфирінде. Көптағыларда біз республикалық телеарналармен де қарым-қатынасымыз бар. Мәселен, Жібек жолы телеарнасы бізді арнайы тәжірибеге шақырған болатын. Енді біз бақ өкілі болғандықтан бақ желілерімен байланыстамыз. 60-тан астам сюжет біздің іс-шараларымыз туралы шықты. Біз туралы бақ өкілдері мәселен осындай арнайы сюжеттер шығарды. Енді қорытындылай келе, ұрпағына медиа жаңа толқынның жаршысы дегім келеді. Менің отаныма, менің бастамам.